Үйірдегі биенің қысыр немесе буаз екенін жылқыны бақылау арқылы білуге болады. Айғыр өз үйіріндегі биелерді күніне 2-3 мәрте айланып, өзінің үйіріне шолу жүргізіп, әр биенің жанына оқыраланып кіжініп жақындайды. Сол кезде айғырдан тоқтаған буаз бие құрсағында көлденең жатқан құлын бар екенін білдіртіп, үйірді қайырып жүрген айғырдың бетін қайырып иіс шығарады. Айғыр осылай өз үйіріне күніне 2-3 мәрте шолу жасайды. Біз өзіміз жылқыдан құлынды енесінен айырып бөлмеуімізге байланысты құлын енесіне еріп бірге тебіндеп шығады қыстан. Бұл мал ұстағанға жем-шөптің шығынын үнемдеп, тай кезінде енесіне еріп жүруіне байланысты қаңғырып жүрген екен саяқ мал аз болады. Далада тебіндеп жүріп денсаулығы сыр беріп, ауырып арықтаған құлын мен жабағы ғана үйге тұрады жем-шөпке. Осындай үйірде жүрген құлын тайлар 2 жасқа толғанда ғана көктемнің көкек айының басында енесінен ажыратылып өзінің болашақ үйіріне қосылады. 15-20 бас байталдан бір үйір құрастырылып, алғашқы кезде жеке жаямыз. Осылай үйірге салынғандықтан осы үйірдегі болашақ биелердің жастары біркелкі болады. Үйірдегі биелердің жастары біркелкі болғаны өте қолайлы. Табындағы әр биенің жасын жазып еске сақтап қажет емес.